Елбасы Қазақстан әйелдерін 8-ші Наурыз мерекесімен құттықтады. Дәстүрлі кездесуге мәдени әлеуметтік салада және мемлекеттік қызметте істейтін нәзік жандылар қатысты. Құрметті көрермен, дәл қазір бұл материал әзірлену үстінде, эфир барысында міндетті түрде көрсететін боламыз. Алматы әкімі де бүгін әйелдерге құрмет көрсетті. Республика сарайында өткен жиынға қаланың іскер арулары тегіс ағылды. Бұл жолғы құттықтау сөзде жылы лебіздерде нәзік жандыларға арналған. Жүрек жарды тілектерін жолдаған қала әкімі әйелдердің мегаполис тынысындағы рөлін айқындап берді. Тарихқа үңіліп қысқаша шолу жасады. Тіптен күй сандықта да ойнап қыз келіншектердің ықыласына бөленді. Аузы мұрны лық толған республика сарайына жиналған бүгінгі әйелдер өз ісінің нағыз шеберлері. Барларын киіп, әспеттенген қыз келіншектер бір жылды қорытынлады. Мәселен, былтыр туу көрсеткіші 6%-ға артып, демографиялық әлеуқатымыз жақсарған. Шаһарымызда 3000-нан астам алтын алқа мен күміс алқа егерлері тұрады. Өз бақытын, отағасының қуанышының, нәрестенің алғашқы шіреткен дауысынан, ол қызының шыққан биігінен таба білетін әйел жатына барлық мақтау мадақтаулар да тән. Тағдырдың тезінен қажымай, қиындықтарды жеңіп отырып, жан жағына мейірім шапағатын сыйлайтын әрбір адам қуанышы, әрбір отбасының берекесі мемлекетіміздің мерейі. Кәсіпкерлікпен айналысуда да қыз келіншектер ерлермен иық тірестіре жұмыс істеуде. Ресми мәлімет бойынша іскерлердің 50%-ын әйелдер құрайды. Мен ойлаймын, Алматыда әйелдерсіз өмір болу мүмкін емес деп. Өйткені алып та анадан туады, батыр да анадан туады, ал әйелдің орны барлық жерде болады деп ойлаймын. Биылғы жыл жақсы қуаныштар әкеліп жатыр. Жаңа район ашылып жатыр. Наурызбай ауданының әкіміне рахмет. Мына біздің қалалық әкімнің жұмысына рахмет. Ең қызығы Алматыда 10 қызға 8 жігіттен келеді екен. Есімов өз кезегінде бұл сәлде болса әйелдердің басым екендігін көрсетеді дегенді алға тартты. Алматы аруларын шын жүректен құттықтаған әкім сөзі мерекелік концертке ұласты. Мұнда отандық шоу-бизнес жұлдыздарынан бастап шетелдік әртістерде өнер көрсетті. Айта кетейік, Алматы жұртшылығының 54%-ын құрайтын нәзік жандыларға деген құрмет мұнымен аяқталмайды. Жер-жерде өз жалғасын таппақ. Айжан Шамшидин, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.